ұлттық қауіпсіздікті күшейтуге байланысты атқарылуға тиіс маңызды міндеттерді президент қаңтардың 11 күні болған парламент мәжілісінің пленарлық отырысында айтқан әскери көлік авиациясы паркы толықтырылады мемлекеттік шекара нығайтылады көші қон тәртіпке келтіріліп қару жарақ айналымы мұқият тексеріледі қаңтардың басындағы қайғылы оқиғалар осы көп мәселеге назар аудартты ал бүгін эфирге шыққан сұхбатта да президент біраз мәселені қозғады айта кетейін қаңтар оқиғасынан кейінгі алғашқы сұхбатын қасым жомарт тоқаев отандық ақпарат құралдарының ішінен хабар агенттігіне берді гүлжан марқабаева әңгімелейді қаңтардың қыспағы босаңсыды айдың аяғын ала асықпай отырып айтатын нәрсе бар және көпте сондықтан сұхбат көлемді шықты бір сағатқа жуық қоғамның көрерменнің көкейдегі сұрағы әлі де толастар емес оның үстіне тоқтаусыз жүргізіліп жатқан тергеулер жаңа жәйттердің бетін ашып жатыр этих людей естественно материальные ценности не интересовали содырларды материалдық дүниелер қызықтырмады олар әкімшілік ғимараттарға шабуыл жасаумен болды олар осылайша қылмыстық істер мен құқық қорғау қызметкерлеріне қатысты құжаттарды қолды қылуға тырысты бұл мұқият жоспарланған шетелдік содырларды тарта отырып ұйымдастырылған террористік операция сіз олардың алматының халықаралық әуежайын басып алғысы келгеніне назар аударған боларсыз қазір тергеу көрсеткендей олар әуежайды басып алып сол арқылы орталық азияның бір қаласынан ұшып келген азаматтарды кедергісіз өткізбек болған олар арнайы дайындықтан өткен содырлар командир әрине олар елге гастарбайтерлер кейпінде ұшып келген сосын шекара бекеттері арқылы өтіп қалаға еніп операцияны басқаруға кіріскен тергеу барысында жан түршігерлік мәліметтер анықталды есірткінің әсерінен оқтан да оттан да сескенбеген содырлардың бір тобы алматының қақ ортасындағы қазақстан 5 жұлдызды қонақ үйінің бірінші қабатын емденіп, емін еркі жайғасқан террористерге тойтарыс беру керек болды ойланып толғануға уақыт жоқ еді президентке шұғыл шешімдер қабылдауға тура келді ваш приказ стрелять на поражение сіздің ескертусіз оқ ату туралы бұйрығыңыз демократиялық қоғам арасында әсіресе ақшта еуропада наразылық тудырды бірақ соған қарамастан бұл қиын әрі қатал шешімнің артында не тұрды и, ну, тем не менее что стояло за этим вот таким жестким решением я же сказал о том что отсутствовал единый алгоритм. осы оқиға барысында құқық қорғау органдары басшыларының бірыңғай іс қимылы болмағанын айтып кеттім олар жауапкершілікті өз мойнына алудан қорықты мемлекет басшысы дәл осындай жағдайларда жауапкершілікті өз мойнына алуға тиіс мен дипломатпын кәсіби дипломат ретінде бұл шешімнің салдарын да жақсы түсіндім мен дәл осындай реакция болатынын білдім бірақ мен үшін мемлекеттің мүддесі азаматтарымыздың қауіпсіздігі бәрінен қымбат әрі биік мен бұл уақытта батыста не айтады екен деп ойланып отырмадым елде тәртіп орнату қажет болды көкейдегі көп сұрақты вера захарчук дөп қоя білді соның бірі елбасы мен президент арасындағы қарым қатынас хақында тұңғыш президенттің үнсіздігі нені білдірді қасым жомарт тоқаев тоқетерін айтты ешқандай екі үшті әңгімеге негіз жоқ қауіпсіздік кеңесінің төрағасы тізгінін алуды жағдай мәжбүрледі енді реформалар жайында Реформа не сводится к тому чтобы менять людей реформа адамдарды өзгертуге емес ең алдымен жүйені өзгертуге бағытталады мен елдегі парламенттік әрі партиялық жүйені өзгертуді ойлап жүрмін мемлекет басшысы ретінде жиырма сегізінші қаңтар күні партияның съезінде айтқанымдай мен бұл құрылымнан әлдеқайда жоғарыда тұруым керек деп ойлаймын германияны мысалға алып қарайықшы бәрі мәдениетті түрде жүргізіліп жатыр партиялар ауысады адамдар өз ойын байыппен айтады өзгелер мұқият тыңдайды белгілі бір ортақ келісімге келеді менің ойымша біз уақыт өте осыған келеміз мен өзім президент болып отырған кезімде осы саяси мәдениеттің қалыптасқанын қалар бізге өзгерістер керек жақсы өзгерістер керек деп тағы да қайталады президент және бұл ретте әуелі экономика сосын саясат деген қағидат та дұрыстығын дәлелдей алмайды президенттің пайымыша бұл екеуіне де теңдей трансформация қажет я не знаю как долго я буду находиться президентом мен қазақстанның президенті ретінде әлі қанша отыратыным белгісіз бірақ конституцияға сәйкес екі мерзімнен артық емес заңды бұрмаламаймыз конституцияны өзгертпейміз еуропарламенттің қазақстанға қатысты қабылдаған қарарын президент бір жақты әрі асығыс жасалған шешім деп бағалайды және осы сұхбатында президент өзбек пен қазақ бай бағландарының айырмашылығын айтып берді Эта резолюция она продиктована лоббистами бұл лоббистердің айтағымен айтуымен қабылданған құжат дер ал лоббистер кезінде қазақстанда қомақты қаражат жинап қашық қашып кеткен адамдардың тапсырысын орындайды бұл ретте мен өзбектің олигархтары мен қазақтың бай адамдарын салыстырамын өзбекстанның олигархтары өз елінен тысқары қомақты қаржы жинап өз тарихи отанына кеп, халқына көмек береді өз қаржысына ауруханалар салат. ал біздің елде байған адамдар осында отырып не сыртқа кетсе де еліне шабуыл жасауды доқарар емес көршіні ешкім таңдамайды сондықтан іргедегі алып көрші қытаймен қарым қатынас жайында қасым жомарт тоқаев жеке тоқталды қытайдан қорқудың қажеті жоқ серіктесу керек өткен он бір айда қазақстан мен қытай арасындағы сауда айналымы он миллиард долларға жеткен бұл жақсы көрсеткіш сондықтан мемлекеттің мүддесі үшін дамыған елдерге етене жақындай түсу қажет последние события показали что действительно соңғы оқиғалар мен үшін шынымен мемлекеттің мүддесі бәрінен жоғары екен көрсетті деп ойлаймын мен бұл сөзді қоғамға жағу үшін айтқан жоқпын бұл сөзім өзім жақсар араласатын адамдар үшін де белгі болсын дедім егер мемлекеттің мүддесіне қайшы келсе мен мұндай қарым қатынастан оңай аттап кете аламын мен мадақ пен мақтауды жақтырмаймын табиғатыма жат деп толықтырды тоқаев бұл енді біздің зиялы қауымға қаратып айтылған сөзі жалпы бұл сұхбаты барысында президент бас аяғы жиырмадан астам сұраққа жауап берді гүлжан марқабаева айдос ентебеков алмас омарғалиев президент телерадио кешенінің көмегімен жеті күн көм.